Енді осы және өзге де ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ. Өңірде бөлінген қаржының бүйірін шығарып игер алмай отырған аудандар бар. Инвестициялық жобаларды тарту ісінде кенжелеп тұр. Алғашқы жарты жылдықта үкімет белгілеп берген межелі міндеттің 34% ғана орындалған. Экономикалық көрсеткіштерді ілгерілету үшін ендігі қандай қадам жасалмақ? Маңызды мәселелер облыс әкімінің төрағалығымен өткен алқа отырысында қаралды. Жиында алдымен облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Нұрғали Қордабай негізгі көрсеткіштерге тоқталды. Өңірде мұнай өндіру көлемі азайғандықтан өңдеу өнеркәсібінің өнімділігі тым төмендеп кеткен. Ал индустриалдық аймақтардың аты дардай болғанымен әлі бір тиында пайда келмегендер бар. Алқа отырысында басқарма басшысы бюджет қарсын игерудің де кем-кетігін сөз етті. Бөлінген қаржыны түпкілікті нәтижелігіне жеткізбей тиімділігін жоғалтуға әкелетін себептер орын алуда. Мәселен, айтада кететін болсақ, Арал ауданы бюджетіне 2018 жылы басталған бекарыстан бей жаңа құрылыс автомобиль жолын орташа жөндеу жобасына 2020 жылы 13,1 миллион теңге, 2021 жылы 148 миллион теңге бөлінсе, оның 2021 жылғы қаржысы мүлдем игерілмеген. Жобаны толық аяқтау үшін бұл қаржы 2022 жылы аудан бюджетіне қайта бағытталғанымен игерілмей, оның 88,3 миллион теңгесі Жақсы Қылыш Тоқабай Абай автомобиль жолын орташа жөндеуге бағытталған. Жиында аймақ басшысы бірнеше көрсеткіш бойынша қалыс қалған әкімдерді сын тезіне алды. Мәселен, Қызылорда қаласы мен Қармақшы ауданында өнеркәсіп өндірісімен қатар өңдеу секторында теріс тенденция қалыптасқан. Ал Сырдария ауданында құрылыс жұмыстары баяу. Осындай сылбыр нәтиже жыл соңында облыстың көрсеткішіне кері әсерін тигізері белгілі. Сондықтан осы бастан әр ауданның ахуалы жеке-жеке таразыланатын болды. Былай қыламыз, бізде 6 ай уақыт қалды, қазір үлгермейміз әр аудан. Сондықтан айына екі реттен аудандарды шұғыл түрде біз қазір қарай түгелімен баяндайтын болады. Ауданда қандай проблемасы бар, қандай жетістігі бар. Кадр саясатынан бастап қоғамдық саяси ахуал, мына макроэкономикалық көрсеткіштер бәріне байланысты. Осыны біз шұғыл арада бірінші ең көрсеткіш төмен аудандардан бастайық. Анау Арал, Жаңақорған деп бөлудің қажеті жоқ, үйреніп алған бұрынғы қағидамен. Қайсысынікі төмен бірінші шығар. Мысалы, көп қазір қателік қайда айтылып отыр? Қармақшы, Сырдария, шығар осылар қайсысын, тағы қайсысын. Шұғыл түрде. Жергілікті атқамінерлер осы жылы облысқа 879 миллиард теңге инвестиция алып келеміз деп үкіметтен жүктеме алған. Алайда бұл көтер алмайтын шоқпарды белге байлаумен бір деді аймақ басшысы. Өйткені былтыр белгіленген меженің тек 64% ғана орындалған. Нұрлыбек Нәлібаев жаңа қызметке тағайындалысымен осы түйткілдің түйінін тарқатуға кірісті. 11 шілдеде өткен үкімет отырысында негізгі капиталға салынатын инвестиция көрсеткіші қайта қаралып, биыл облысқа 373 миллиард теңге қаржы тарту межеленді. Соның өзінде 6 айлық көрсеткіш көңіл көншітпейді. Жоспардың 34% ғана орындалған. Аймақ басшысы шабандық танытқан аудан әкімдеріне тықыр таянғанын ашық айтты. Жаман әдет бар, біз жақында сайландық, енді ешкім тимейтін шығар деп. Олай жоқ. Жұмыс істемейді ма? Біз мүмкіндік бердік. 2 айдан кейін де шешім қабылдай береміз. Одан да үлкен қызметкерлер ауысып отыр ғой. Сондықтан аудан әкімдері ескертемін, ойламаңыздар. Кеше бардық, бітті, бізде бір 2-3 жыл мүмкіндігіміз бар деп, ондай жоқ. Жұмыс көрсетілмейтін болса, өз бастапқы қадамнан ақ белгілі. Болмайтын болса, нәтижесі көрінбейтін болса, онда біз шешім қабылдаймыз. Халыққа түсіндіріп, кешірім сұрап, қателік кеткен жөнінде. Сондықтан кірісулеріңізді сұраймыз. Мүмкіндік берілді, көрсетіңіздер өздеріңіздің мүмкіндіктеріңізді. Бір сөзбен енді аудан әкімдері мүлгіп жүрсе мүмкіндігінен қағылуы мүмкін. Осы ретте аймақ басшысы тиісті сала жетекшілері мен әкімдерге 10 тамызға дейін инвестиция тартудың арнайы жол картасын әзірлеуді тапсырды. Сондай-ақ индустриалды аймақтардың жұмысын жандандыру бойынша ұсыныс берулері керек. Елжас Әбілда, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.